Қалалық татар Башқұрт этномәдени бірлестігі тіл, мәдениет және дәстүр күніне орай Сабантой мейрамын тойлады. Жыл сайын өткізілетін дәстүрлі халық мерекесінде қаламыздағы түрлі этнос өкілдерінің басы қосылды. Бұл мейрам түркі халықтарының күнтізбесіндегі маңызды оқиғалардың бірі болып саналады. Тарихы 1000 жылдан асатын Сабантой мейрамы өңірімізде 1990 жылдан бері тойланып келеді. Бұл игі іске татар башқұрт этномәдени бірлестігі ұйытқы болуда. Бүгінде Түркістан облысында 18 мыңнан астам татар, 800-ге жуық башқұрт этномәдени бірлестігі мекен етеді. Сабантой жаз маусымның басталуына сәйкес, әрі жазғы күн тоқырауына қатар келетін түркі мерекесі. Тамыры бір түркі тектес ұлттардың нығайтатын дәстүрі. Дәстүрді ұмыт қылмауға татар башқұрт этномәдени бірлестігі ұйытқы болып келеді. Национальность деген тұратта Қазақстанда. Бәрі жақсы тұрамыз. Ешқандай вражда жоқ. Межнациональный конфликт жоқ бізде. Баларымыз сөз батыр. Рахмет сізге. Сабантой білен, байрам білен, табрик етеміз сізді. Абай саябағында өткен салтанатты шарада түрлі байқаумен халықтық ойындар ұйымдастырылды. Жиналған жұрт татар башқұрт тағамдарынан дәм татты. Қолөнер шеберлерінің бұйымдарына тамсанды. Мінекей 20 жылдан бері татар диаспорамен бірге келе жатырмыз. Шақырғаннан кейін келіп тұрмын. Мінекей осы ынтымағы жарасқан бірлігіміз бір мұсылман халқымыз. Бізге Назарбаевтың берген рахметі татулық, бірлік, ынтымақ жерде жүрген жерде бәрі болады. Келешекте ұрпақтарымыз бақытты өмір сүреді деп ойлаймын. Ал енді мына Шымкент қаласында 29-шы рет болып жатыр бұл мереке. Бұл тек қана татар башқұртының мерекесі емес, бұл барлық халықтың мерекесі. Бірінші мақсатымыз барлық этностардың басын қосып, бірегей бір жанұяның азаматтары сияқты өмір сүру. Сондықтан тілейтініміз мына мерекеміз жалғаса берсін, еліміз тыныш, аспанымыз ашық болып, патшамызға Алла сабырлық беріп, Қазақстанның халқы мызғыма содаға жасай берсін. Сабантой халықтық мерекеге айналып келеді. Жыл сайын асқа күтетінде ұлттар мен ұлыстар арасындағы байланыс бекіп, этносаралық тұрақтылыққа арқау екені ұғынды. Шаһар тұрғындарының ырысты ынтымағы мен өзара түсіністігінің өзге қырынан дәріптейтін мерейлі мереке сән салтанатымен аяқталды.